Ассаламу алейкум, хурметли жамағат, эфирде жаңылық бар, студияда Жүккалан Руслан. Озған айықта болған эмағанау жаңылық бар үшінен қысқайты пілдерірге іздейбіз. Халқымызны белгілі уланы Карачай Чергетияны мақтаулы культура құлықшысы, тележурналист, режиссер Тибуланы Шабатны жашы шүкір жашаудан кетті. Республикан Сурат галереяда Россияны суратшыларыны союзыны членлері еткен ішлерінен юбилей выставкалары болды. Крымда Шымал-Кавказ Бакыбыла федерал округда жашаған милетлені культура-ба спорт ойыларынан фестивальдары өтті. Бұшу қапар. Халқымызны белгілі уланы Карачай Черкесияны мақтаулы культура құлықшысы, поэт, актер, кинорежиссер, тележурналист Тибуланы Шабатны жашы шүкір жашаудан кетті. Аны үйіне үйдегісіне көп адам келіп, қайығы сөзбедіп, разылығы ізлейділі. Біз дәкесі біздің атымыздан телевидениян атынан да жатқан жері жұмышақ болсын, жәндетлі болсын дейбіз. Толырақ Жанкезланы Меденаны сюжетінде. Бұл күнлерде біздің арамыздан халқымыздың оңды белгілі адамларының бірі, мәдениетке, әдебиетке да ұлы үлеш қосқан фахмулы артист, жазушы, журналист, режиссер Тибуланы Шабатны жашы шүкір жашауны 78-ші жылында дүниеден кетті. Халқыбызны сахна журналист режиссер санағатында ол кесіні кішіге ұшаман әнші соқмағын қойғанды. Карачай Черкес Республикада телевидение ашылғанында ол да аңа баш режиссер құлыққа салынады. Аны айына тір бүгінгі даражаға жеттірі үшін шүкір ұлы үліш қошқан адамланы береді. Ишін режиссер болып башлаған фахмулы жаш арттарақ телевидениені Карачай бөліміне башчылық етеді. Ишіне керті берілген адам қараучыла жаратырча көп түрлі темалаға аталған ашқы берілуіні тамалын салғанды. Карачай бөлімні миллет ашығып сақлағанды. Тибуланы шүкірні үсіннен көп ешткенім керті аламат демеңлі иге адам иге берілу әтеттіп, мені дама телевидениеге келірім келіп тұрып, сора 2000-ші жылда бері ішлерге кіремеді. Танышқанды теме шүкіршабата үш бол мені көп затқа үреткенді теді. Бірінші жылы ғынақ, мен Сирияға барама, сенге қойайым қарненді десе, бұлай сағышы теме де Шүкшабата іш, мені де алығыз, мен де бір қарарым келеді Сирияға да, Турцияға да, қайда манда біздің жердішілер, біз қалай жашайлы десе, бұлай бір екі секунд сағыш етіп, да неге алмайма, алайым дейді де, қуанама, барабыз, анда да не түрлі жанбада жақлап болышқан дейтіп, бұл сенге ұлы сынамды кел бұл беруіні сен әттіп, көргістіген дейтіп, ол кесі білгеніні несінде көргістіп тұрған әді. Аннан сонра республиканы ішінде ол не түрлі санағатта да болыйын. Бірінші заманда біргесіне алып, төзімі да ұлы, қамамене сұртыны түзет, ұшарыл, алай тұрға болмайды, бұлай айт деп, қарнеге де үретіп тұрғанды. Шүкір фахмылы адам болған бұла қалмай, айру, субай, сүйімлі, білімлі, ұлы ішленмеклігі болған адам еді. Халқымызны бетін шығара біле еді, бізні бөліміздің де бек сақылы еді, жақылы еді, бір адамға бір сөз айттыртмай еді. Жилула болса, Шүкір Шабатайыш, сіз бір тепсегіз деп тілеген әтейлі, сұртын бұлай айру тұтқаны, сын тұрып бұлай қалай тайым керті Карачайда кереклісіше тепсе өні тепсе етті, аны милет бек жаратыйлі. Аллы адамла, бір 100 жылда бір кере туа болырла, фахмулар бұла нелері бұла да алсафта барған. Бүгін арабызда жоқты Шүкір Шабатайыш. Аллах жатқан жерін жұмышақ етсін. Алла жашыларыбыза милетті көп босылла. Республикада жылары 40-тан 50-ден атлаған адамланы ішінде Шүкірні танымаған қазына адам болмаз еді. Ол не түрлі ішке де тірі қошылы еді. Білімлі, әдепілі, намыслы, өзден қалесі болған, дүниялықны білген адам еді. Карачай Черкесияда телевидение ашылғанында бірінші берілгені бірін орыс тілде журналист Светлана Шендрик бұла, режиссер Тибуланы Шүкір бардырған әлі. Ол беруге Шүкір мені де шақырған еді. Телевидениені техника болымы қарусыз еді. Сөйлешіңнен алғарақтан жазылыр чемадар болмай, ашық эфирге шығып қалай еді.
аны себепли шукур менге жаңылмай сөйлөшүргө күрөш берилген замандан чыкма деп каты эскерткен эди. Улуу чыракла түз бети бизге уруп барбыздын да жүнчүткан эле. Алай болса да берүүдөн бет жараклы кутулганыкта шукур менге экзамен бердиң, мындан ары телевидениядан коркмасча болдуң деген эди. Ол күзгүгө караганча сөйлөшкен эди. Шукурну эслилиги була телевидение мени жашоомда кесине орун айырганды. Шукур ийги затны көрө билген, жаңы ашкы жетишимдиге кубанган адам эди. Халкыбызны жамагат тин иннет хазынасы була байламлы ишлерине тири кошула эди. Улуу маганалы жыйылууга барса, сөз берилсе, көлүнө келгенине ачык айта эди. Шукур фахмулу поэт эди. Бир лирика поэмасын жаратып, андан үзүктү Карачай газетте басмалаган эдим. Шукур табигатны бек сүйө эди, аны була шок жашай биле эди. Бир талай адам болуп, ол бизни алып, таш көпүрүнү башы була, күбүр ташла деп, бир сейир ташлага элткен эди. Бир эки кере да, ийги кесек адам болуп, Зеленчикну катып була өтүп, эски шиякалага барганыбыз эсимдеди. Шукур Таукел жигит акылман киши эди. Аушканды дегелеринде бек кыйналдым. Халкыбыздын маданиятына улуу коранч түшкенине жарсыдым. Кертиси була да, шукур була бирге бир уллу, бир сейир, бир жарык жулдуз батканча болганды. Сыйлы ахлубузну барып токтаган жери жандет болсун. Шукурну биргесине ишлегенлиги бек ауыр хапар болду, аны жашоодон кеткени. Ал аны бек кыйналганлар бетлеринде жазылып эди. Я его очень рано узнал, потому что с моим родным племянником он учился. И в театре вместе бывали с Пшихоповым Астемиром. А после этого все годы, которые мы провели на телевидении, он был честный. Он был теплый, он был добрый человек. И как главный режиссер занимался своими делами. Ибо образовательный ценз театрального образования, и это касалось именно его учебе, его профессии. Он был приятно воспринимался у нас здесь на телевидении. Ценили мы его по-дружески, по-братски, детей его, я и дочку, и сына хорошо знал, и бедную супругу. И сегодня в день ухода, в момент ухода его, вот сейчас мы думаем, пусть ему будет земля пухом. Сүлгедеймде ананы болмаймыз, Шукур Шабатович, бизим арамызда елкенне, не десе, көп йылдардан бербетин. Мен онуман әлде радиода иштегенме, соң телевидениеде. Эсинде бек бийик адам болуп калган, ярасыклуу адам. Эсинде бир кере мен Пятигорскте радиода колу кетем, ол санаторийге келген Пятигорскке. Мага телефон ман этеди, Фарида мен келгенме, кел бир олтурайык, түбөшөйүк. Мен да бардым, янымда жолдошум бар, бирге иштеген. Ол биринчи кере көрүп тур бул адамды. Эми мага айтады, орусча айтады, Фарида, бул адам, говорит, аңламайды калай сондай да шырайлы болганы, спай болганын. Кес аңламайды, говорит. И сону вот музат мен эсимде калды. Язатан эди, бек күчлүү язатан эди. Бек ийги журналист эди, ийги адам эди. Алда жашан болгой эди, яла бек мен айтам да, бек өкүнөмүн ол биздин арамыздан тайганына. Тебулан Шукур пенсияга чыккандан соң да көп маганалы иш менен күрөшкөндө. Совет Союзунун эресени жигитлери эмда Улуу Ата Журт Казабатта өткөрүлүп этип уруш эткенлерин үстөрүнөн фильмге салганды.
Аны былай да калмай көп белгилүү адамны аты тарихте калырча эткенди. Фильмде салгандан тышында да Тебу уулу талай китап чыгарганды. Бизни бабаларыбыз, аталарыбыз, карнашларыбыз кайдам о сагатта жан берген эселе бирге жерини журтту саклап. Бүгүн аланы улаллары, адамлары ол ызланы тас этмейин, о шартланы тас этмейин. Шохлукну паркы болсун булайда дегенин айтып, парк болса адамла карарла терекле өсөрле ол эске салып турлукту кыйын күлөн деп мааны була этилине турган ишти бу. Халкына халал кулдук эткен өсүп келген төлгө үлгүгө айтырча жашоо жолун өткөн Тебулан Шукур жашоодо жарыгыз койгонду. Ол бизни эсибизде өмүрлүккө сакланыпты. Жандетли болсун, Аллах жаткан жерин жумушак эмде кең этсин. Анычча фахмулу кең жүрөклүү адамла халкыбызга көп дусула. Түнөн республикан аралыктын жарыклык үйүндө көп жылланы сабийлеге терең билим берүүдө иштеген устазларга мактау грамоталабы сауала бердиле. Бүгүн бере республикан аралыктын жарыклык үйүнө республиканын бүтүн районунан көп жылланы сабийлеге терең билим берүүдө иштеген устазларны, сабий сатларда иштеген воспитателерни бир талайын чакыргандылар. Аланы алдында республиканын правительствосунун председателинин заместителе Тамбилян Руслан, Халк сыйлоонун председателин заместители Смакул Андахир, республикада окуу министерствонун тамадасы Инна Кравченко сүйлөшүп, устазларга иштеринде улуу жетишимине тежей, окууда билим берүүдө Россия Федерациясынын сыйлык улуусу деген знак була республиканын халк сыйлоонун окуу министерствосуна мактау грамоталарын көп жылдардын сабийлиге терең билим берүүдө ийгилик иштеген устазларды алгышлап сауала да бердиле. Алардын арасында Үчкөкөндө 7-чи номерли орто школунун устазы Семеляны Алиге да бердиле. Мен дерслеримде биринчи булай неметкен сабийлерге булай келгенлерине инструменттуу ишлерге үйрөтөм. Аны була калмайын. Ол инструментти куру орус тилде айтмайм, карачай тилге да үйрөтүп, аны да көчүрүп, маблай-маблай деп булай бир кесек чалыштырган да тем түз терсе тийсем да, энди мен карачай жаштан өстүргө изилейм. Аны була. Алай, ишлерге изилгенде бардыла. Билим алырга изилгенде көптүлө. Аны барсын айтканым, мамени республикада олимпиадаларда 13 сабийге диплом берилгенди мени колумга да окуганлардан. Андан соң да конкурсларда затларда бир төкөптүлө сабийлер. Устазларны барысында бүгүнкү күндөрүмө алгышлайман. Аллах насып саулук, эсендик берсин. Муратларына жеттирсин. Терезе элде орто школунун устазы Каракет жана Халимат сабийлерге сурат салуу була Черчениядан жашаган тууган жерибиздин да айрылуугун сүйдүргөн дерсени бергени себепли мактауга тыйышлы болгонду. Сабийлер бек сүйүп келели, келген катыңа болсо интерес болуп келген сабийлерди сүйүп үрөткөн этеси, алыңа чапкан этеле, кайдан берген дерсиң этип келсе эле бек кубанаса. Кайдам андан арне айтайын. Сабийлени ол особенно кичичиклени, ол начальный классларны, алан интереслер бирттуу болдула. 5 класска келселе да ала да байс интересам бек сейирсинип карайды. И предметлерин да сүйөлдү. Этселе сен да алага кайдам эмне биле болушурга билмейсе, ичиңбе көлүңбө этесе. Аңлаган сабийлеге тынчты. Аңламаганга кыйыныракты. Мабыйыл бир ученица чыгым. Бирте бек кубандым аңга. Вступительный экзамендерин бешке берип бюджет кеткенине керти талантливый кертиги сабийчик Гебенова Алина Пятигорскийге кирди мага предметибизден бирте бек кубандым ол сабийни киргенине и ал эми мен жылга готовить этем аны эки жылга готовить этем сау болсула устазны ишине бага бергендеге. Дүйнөдө устаздан багалардан болмас. Ар бирибиз да биринчи устазыбыздын түрчүнүн атын унутмай өмүрлөгө биргебизди тутабыз.
Ustazla sevilen kişilikten üretip, yaşamını ulu yoluna aşıradla. Alanı bakıyın, bağalı, cevaplı işlerinde biz de algışlayız. Sağlık eserlik tecebiz. Çocuğun Ahmet Postalan Ali, canlılıkla. Hürmetli cemaat, endi sizini reklama kararga çakarabız. Ondan sonra bir evleri bizini bardırılık biz. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Спешите, с 18 сентября в Кисловодском цирке уникальная программа «Экзотик-шоу Али Брувер». Информация на сайте циркус-кисловодск.ру. Касса 296-58. На постоянную работу требуются бетонщики, электросварщики, машинист автобетононасоса 6-го разряда. Питание и проживание предоставляется. Полный социальный пакет. Официальная заработная плата от 55 тысяч рублей. Телефон 8 928 375 8102. Утро в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебергеге дере газ бырғыланы тартып бошар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғы медеш зубейтым зағызы көжініға оқуға хыршы көчініш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылыс басланяқ. Абаза район акыт корпынула адзы агазатра корыцай бзихара қазлы. Иги амлю коры аша ахицурала анхаракуа акушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Республикан Сурат Галереяны кең залында Россиян Суратчыларыны Союзунун члендери 6 адамны эткен ишлеринен үсүбла выставканы курагандыла. Аны үсүндөн бу берүүлөрүбүзгө карагыз. Республиканын ичинде коесен, анын тышында да атлары мактоолу айтылган суратчыларыбызны Абайхалланы Мустаны, Хубейлян Азыретни, Босталланы Магометни, Акав Казбекни, Кивлахава Зояны суратлары көрмүчү болду. Аны ачылуунда Республиканын культуранын министри Агирбов Зураб, музейни тамадасы Элкалланы Хажы Мурат, суратчыланы алгышлап алага бүсүрө письмола, мактау грамотала бердиле. Карача шахарынын Кырал университетинин сурат салуудан кафедрасынын тамадасы Босталлан Магомед жүрөк ыраазылыгын билдирди. Келгенле халкыбызды белгилүү суратчыларынын ишлерине карадыла. Хубилян Азрет көп жылдын театрда суратчы болуп иштегенди. Аны иги суратлары бар алгышлайды Теңи Гагуляна Хусей. Азрет менен жылы бул кичирек болгондукка мен теңимди. Аны бир сураты жокту мен жаратмаган. Бегиге де беги ламатты мен андан болду иги салса деп жүрөйм. И салганда салат күрүшкөндө күрүшөт. Бир суратны үстүндө бир кесечек айтырга жылайм. Кайдан эсе келе турук. Жаңырга түшүп калабыз. Мен жаңылда суук да болабыз. В общем, и ол мешлана жүрүп, о жаңырда болгон көлчүклө болуп жолу.
И алада түрлі-түрлі бетбе көрініп, біреді оғыны. И әзіретті қарып, қартқа алғаным ба әтмей енді. Әсінде не қалған сәдерім деткен. Но мен дамайым, но мен башқа сұртмалы көрішіп, ет алмай қалым. Ауыл әтіп салдым. Аңа сауылық өселді үзлейін, емінден нәрі жетшімлері де көп босын, үйі босын деп айтам. Bulayda suratları tağılan faxmalı suratçılarına, xar birini üçündən də keslərini etkən işlərinin də, toluq aparaytır üçün sağatla qoyasən küllü kerikli desək canlıq tülbül. Anı salgan suratlarını da görəsən. Qaraça Çerkesiyanın xalq artisti Örtelyan Baris suratçılarını bək süyədi. Bulla ziyolluğa gelib, yaşlanı işlərini qararqa, adamını köylün költürgəmdə qalına bir yelək yaşavını ayrılığın körküz edilədib. Бағалат қалай тұрады ол. Амалым болып, бір бөстіпкенде жібермейме, келіп қарайма. Не да библиотекада бір әме жиылу болса, қайдан презентация болса, бір адамдар жиылып, арыда барама, сонра анадан еріктем, дом печатқа барып, газетлерім алама, орысша, қарачайша. Мен сүйген жердім, бағы мұзей, біз театрда Блайда болған, бір заманда Блайда актер болып шілеп башлаған адам, мен бұл үйдені, ескі үйлі болғалыққа, мен бек сүйеме. Ма бүгін Блайда художникле, біздің суратшыла, суратларын салғала да сау болтылар. Бек аламат, ол қуаншты, құрым аңат, түр милетімізге де қуаншты, республикаға саулар, адамдаға барына қуаншты. Сау болтылар, қайдан мұннан ары, мұннан да көп суратты етіп, қайдан ма тұмарлы көл, қайдан арқыз, домбай барына көрінелі. Енді мұндан дары, аннан да көп сұратта салып, милетімізді, адамдарын қуандырса, Аллах Аллаға саулық, еселік берсін. Артық Дөбек Ахмад, Малайда тұмалы көрді, қалай әрі көрінеді. Малайда домбай, арқыз барды, қалай әрі көрінеді. Маға әзірет, Құбилан Османы жасы театрда бірге істеп тұрғамыз, енді тәшілейді. Аллаға шүкір, маға бүгін іштерін көргенмеді қуанама, қалған сұратларында көрдім, қуандым. Аллаға шүкір, бізде талантлар көп тілі. Біздің халқымыздың белгілі суратшылары, қыралымыздың шақырларында, қыралы арасы сұрат көрмішілі де, мақтауға тұйыншылы болып келеді. Галереяны тамада ілмі құлық түсі патшаларын зүлпа суратшылаға жүрек разылған білдірді. Бүгін юбилярланы ғыстапқалары болады. Алты адам барды. Алтысын ішінде Абайханланы Мұса, Бостанланы Магомед, Хубилан Азрет, Киблахлана Зоя, Кардюкова Елена, Акав Казбек. Бегарю Сурадла Салгандла, көп адам келіп қарайды, жаш төлге да, ұлы төлге да, бегашқы бегеге выставка болғанды. Барында алғышлаймыз, Аллах саулық насып берсін, мұратларына жетсінле барыда. Мабылай, бізіне мабылай әрі сұратыла бақ, уандырып тұрға, Аллах әнді көп жолыны бұйырсын. Біз де Зүлфаны алғысларына қошылабыз. Әнді мүлетімізге сый мақтау келтірсілді деп, сұратлары бұла, қуанш бұла, көп жашасылла дейміз. Сөтсілан Ахмат Урмап Ислам, жаңылықла. Қар жыл сайында Шымал Кавказда жашаған милетлерінің спорт ойылары бұла культурасының көргізген ерішуле боладыла. Бұл алы қуанш ерішуле Қырым Республикада өттілі. Бізіне республикадан ары барған жашыла бұла қызла жетішімлі болып қайтқандыла. Озған күліде бүтеу Шымал Кавказына, республикаларыны, әмді Россияны қабыла федерал округында жашаған милетлерінің спорт бұла культурадан фестивалі болып өтті Қырымда. Ары бізіне республикадан да барған еді келетілі. Алана арасында барғанда Созарықлан Исмайыл. Ол бізіне республиканы сыйын спорт жаны бұла көлтіргенді. Кесі де игі жетшімді еткенді. Аны бүгін студияға шақырғанбыз. Бұл мероприятияны аты фестиваль культуры и спорта былтыр народов Кавказа еді, бұл айтқалары народов Юга России. Бұл мероприятияны әттірген первый заместитель министра спорта России Байсултанов деп. А
Ардер ол 7 жылны, 7 или 8 жылны Чеченский республиканы премьер-министр болып тұрған. Поскольку Крымда СКФО тулды, и сейчас назвали народов Юга России и ЮФО и СКФО вместе. Уже 16 регионов. Интернетке қарасағыз көріксіз. Перетягивание каната, борьба на поясах и кое-какие мини-футбол. А был впервые и шахматында шашканды қоштыла ары. Шашкада мені таптыла. Обладатель мастерских баллов. Министерство спорта кесі киімле берділе полностью баштан аяқ. И потом проживание, питание, проезд, все тоже бесплатно. А анда да колубузга чыга бердиле, арып айттыла 2000 бала жарым сомну, как мелкая командировочный дедиле бердиле. Аны тышындан коронавируска тест эттиргиз дегенле да, прививкасы болмаганына. И заранее айткан эткен эле, аны да биз сизге кайтарыбыз ачкасын түлөрбүз. Барыгызда Роспотребнадзорда этигиз, анда 300 кесте. Кече күн да тыгаласылар куру спортту. Ачканы алай куялла спортка, малай детский ли, взрослый ли, юношеский ли. Кече күнде только ол по всей республике. Мен вот айтырым и скромно, и доброжелательно. Исмаил кесе Морхелчиде. Кечеликден шашка ойланы кишле ойнаганды. Атасы Ибрахим ле анасы Мариямнан үрегенді. Школда оғна район республика даражада ерушледе алшы орлы алып сауғалаға, граматалаға тейсті болғанды. Байынтагорскида тау құрылыш институтын бошап инженер ұсталықына алғанды. Исмаил 2001 жылдан башлап, мабы күллегетері, хар жыл сайын дегенше, қыралымызда ұлы шахарларында бардырылған шашка ойлыда, бүтін сайыз турнирлерде алшы орланы алғалай тұрады. Москвада, Адлерде, Нальчикте, Тебердіде, Нарсанада, бұйылда Қырымда мақтау грамоталы медаллаға тыңшылы болғанды. Спортны көлтіруді жаш төліні арасында бұлай ерішілені көп бардырға керектесін, әмді ары атлары белгілі болған спортшыланы, чемпионларын шақырып, жаш төлі аладан үлгі алырса, мадар құрарға келектісін шертті. Мұның мағанасы командалы регионланы, башқа регионлы болы үшкен сағатта, ала бір-біріне де жоқ болалы, бір-біріне де қуаналы. Это действительно объединяет и делает людей добрее, лучше, иги да етелі. Фахмалы жаш Исмаил кесінің жұртын, милетін 500 адамланы біреді. Ол сөйлешкен заманда орыс сөзін көп қошса да жүрегі біле, инниеті біле милетіміздің арасындады. Исмаил кітапланы бек сүйеді, көп оқыды, назмула да жазады, газетеде басмаланғалай тұрады. Біз аңа ішінде жашауында да, спортта да ұлы жетішіміне тежейбіз. Чөпчалан Ахмат Берділен Расул, жаңылықла. Балы қараушылар, біз мұны ба жаңалық бағаны бошайбыз. Сіз нұға еңерге берілерімізге қарарға чақырабыз. Ала 17 сағат ба 15 минутта болық туа. Сау қалығыз, есен көрішейік. Республикабызға қачыны суық күлер келділі. Күндіз орта тергеу біле 7-8 градус жылық сақланса да, кечеле 3-4 градус болып суық қайланғандылы. Бұ күлледі тауладан суық жел ұрып, қар қатыш, жаңыр жауарықты. Күндіз 4-5 градус жылы боғалыққа, кече хауа 1-2 градусқа дәрі түшіп, суланы бұзладырықты. Черкесск шахарда бүгін тамбыла, күн бұлыт болып жауарға көрешсе да, хауа 10-12 градусқа дәрі жылынықты. Кечева ол 5-6 градусқа дәрі түшерікті. Күнле жауымды болғаны бұлар жолла тайғақтылы. Аны себепле МЧС-ны құлықчылары транспортчыланы сақлыққа чақырадылы.
Степ, зарядись на миллион. Покупай шоколад, конфеты и другие сладости Степ, регистрируй чеки на сайте, выигрывай ежедневные денежные призы и 1 миллион рублей. Терафлекс способствует усиленному восстановлению суставов и предотвращению их разрушения. Терафлекс – это максимальная дозировка ингредиентов в капсуле для их лучшего усвоения. Терафлекс. Байер.